Қалада тұрып жатқанымызға 10 жылдай болды. Осы уақыт аралығында бірнеше туыс жастардың аяқтанып кетуіне септескен екенбіз. Кең болсаң, кем болмайсың, деп өсірген әке-шешемнің тәрбиесін дұрыс көрген едім. Сөйтсем, ол мақалда қазір құнын жоғалтыпты. Қанша көмектессең де есте қалмауы мүмкін. Бірақ бір рет бетін қайтарсаң, өмір бақи ұмытпайтын жандар көбейген екен. Жаныма жан жолатпайтын жаман келін атандым. Қалай дейсіз ғой? Әлгі ауылдас ағайынның балаларынан көмек сұрағаным үшін. Басынан бастап түсіндіре кетейін. Біз үйленген жылы қайным оқуға түсіп, қалада бірге пәтер жалдап тұрдық. Келер жылы інімді қасымызға алып едік. Қайнатамның ағасының баласы да қалаға оқуға түсіп, ол да бізбен бірге тұратын болды. 4-ші жылы туған қайным оқуын бітіріп, қалаға үйреніскен соң, ағайындас інісін қасына алып, пәтер жалдап бөлек кетті. Онда да кетер кетпесін кім білсін. Күйеуімнің бөлесі ажырасып қалаға келіп, бізбен бірге тұруы керек болды. Ауылда жүрсе арақ ішіп, кеткен қатын мен баласын ұрлап күйікке салынады, деп енем ағынан жарылды. Бізде 25-тегі жігіттің қас қабағына қарап, емдетіп, артынша жұмыс іздеп, жұмысқа тұруына септестік. 1 жылдан соң інім оқуын бітіріп ауылға кетті. Бірақ оның орнына 2 бала келді. Қайнапкемнің баласы Алматыға оқуға түсті. 1 жыл жата тұрсын, үйренгенше кішкентай ғой, дегеннен соң онысы да дұрыс екен деп біз бас изедік. Ал тағы бір қайнапкемнің ұлы арнайы мектеп-интернатта жатып оқитын. Тек демалыс күндері келіп кетіп жүретін еді. Енді жатақханадағы балалар сабақ оқытпайды. ұбт-ға дайындалуым керек деп қасымызға келіп алды. Кілең ер бала болғаннан соң бәрінің кір-қоңын жуу, тамақ істеу, үй жинау өз мойнымда еді. Кешкісін бір ыстық тамақ, ертеңге деп түнде тағы бір тамақ пісіремін. Азық-түлік, тұтыну заттары деген қажеттілікті қамтамасыз ететін күйеуіміз екеуміз ғана. Туыстардан анда-санда бір жілік ет, қыста тосап пен банкіге жабылған 5-6 салат қана келетін. Сонымен болды. Сөйтсем олардың ойынша өздері не ішеді, біздің баламыз да соны ішіп жата кетеді ғой. Басқа не салмақ сүрер дейсің, десетін көрінеді. Оны ауылдан келген абысынымнан естіп қалдым. Қайта пәтер ақыңды бөлісіп отырған жоқ па? Дегенде не деп жауап қатарымды білмедім. Та жерде тамаша қып, баламның сабақ қарауына тыныш жер таппай аласұратынды қайдан білсін. Рас, шұлығы мен іш киімдерін өздері жуғанмен, күнәрі аппақ жейделерін, апта сайын костюм шалбарларын, сүртінетін сүлгілері мен үй киімдерін, 2 аптада бір жататын төсек орындарын жуу ескерілмей ме сонда? Азық-түлікті айтпағанда, тұтыну заттарының шығыны ше? Әрине, бұның бәрін мен осы күнге дейін ескеріп есептеген емес едім. Енді оларға басқаша қарай бастадым. Ауылдан келген жастардың бойында бір өзімшілдік бар сияқты. Әке-шешесі бірдеңе өткізіп қойғандай тайраңдап, керек кезде көмек қолын созбайтындарын қайтерсіз. Былтыр ғой, қалада тұрсақ та жалдағанымыз жер үй болғандықтан көмір жағамыз қыста. Көмір түсіргеннен соң оны қораға тасып кіргізерде әлгі бірге тұратын жігіттердің бірінде таппай қалдық. Үлкендері өз жұмыстарымен үйде болмай шықты. Кішілері сабақ оқып отырмын, уақытым жоқ, дегенде бір көңілім қалған. Ал биыл жазда үй салмаққа ниеттенгенде, әрқайсысы 2 жылдан жатып кеткен жігіттердің бірі де көмекке ұмтылмады. Бізді танымайтындай кейіпкенді. Әке-шешелері барып көмектес деп айтар деп оларға да хабарластық. Міне, осыдан соң мен жаман келін болып шыға келдім. Баламыз кішкентай, оларды сен тұрмақ өзімізде жұмсамаймыз, деді маған қайнапкелерім. Жұмыстан қолымыз тимейді, деді басқалары.
Бұл заманда ешкімге өкпелей алмайсың, бәрі өз басымен қайғы, деп жұбатқан болды енем. Олай болса, енді бізге де ешкім өкпелемесін, дедім мен де. Міне, күз келіп, жаңа оқу жылы басталды. Біздің қолымызда болған жігіттердің бәрі де пәтер жалдап тұрып жатыр. Мүмкін біздің қадірімізді енді білер дегем. Сөйтсем, үйіне сыйдырмады, деп бізді жамандауға көшіпті. Ал енді бұған не дейсің? Өткен жолы бір құрбым айтып еді. Бір таныс келіншек ауылдан келген туған бауырының өзін бір күн ғана қондырып, ертесі бара ғой деп шығарып салады екен. Мен сол кезде осыған қайран қалып едім. Әлгі келіншектің пәлсапасы, туысқа жақсылық жасаудың қажеті жоқ, бәрібір бағаламайды, дейді екен. Бұрын бұнысына таң қалушы едім. Осы күні сол дұрыс па деп ойланып қалдым. Қалалық құрбыларымен кездесе алсақ та, кейде ауылдан келген ағайынның бір баласын қамқорлыққа алып отырғандарын айтып, мұңдарын шағады. Бір құрбыма ауылдас ағайыны соғым сойып береміз деп алдап дәметтіріп қойса, екінші бір құрбымды ай сайын азық-түліктерің бізден болады деп алдап түсіріпті. Қайдағы 2 айда 2 рет анау-мынау салып беріп жіберіп еді, 3-ші айда бәрі тоқтады, деп күледі құрбым. Бір көмектеріңе жарармыз. Бізден қайтпаса, Құдайдан қайтар, деп алдағы болашаққа көз тігетін ағайындар да жоқ емес екен. Таң қалғаным, қалаға барып тұрақтағандардың бәрі май шелпектің үстінде отыр деп ойлайтын болса керек. Әлде бұған біз кінәліміз бе? Деп те ойға түсемін. Ауылдан кеткеніміз үшін өзімізді кінәлі санап, өзімізді төмендетіп жүрген болармыз. Артымыздан ілесіп келгендерге қол ұшын созуға дайын тұрғызатын сол бір сезім болар. Мүмкін біздің олар қиналмас екен дейтін бауырмалдығымыз басым ба? Қарсылық танытып қалсақ, ауылдағы ағайындардың сөздерінен де қашатын болармыз. Қалай болғанда да әйтеуір жоқ деп айтуға ауыз бармайды. Дегенмен, қалада тұратындар да жетісіп жүр деп ойлайтын болсаңыз, олармен бірге тұратын балаңыздан бір мезет не ішіп, не жеп жүрген сұрап отырсаңыздар деймін. Құрметті тыңдармандар, әр күн сайын арнамда жаңа әңгімелер шығып отырады. Видеоны қолдау мақсатында лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіздер.